Сәлем, достар! Бұл тыныш жігіт айналасындағылардың барлығына өзін қорлауға, тіпті ұрып-соғуға мүмкіндік беретін сияқты. Ол жаңа өмірге аяқ басты, және аңызға айналған өткенге оралғысы келмейді. Тхесик жан тыныштығын тапты, бірақ тағдыр онымен тағы да қатыгездеу болды. Ол шын мәнінде кім және жаңа өмір үшін нені құрбан етуге дайын болатынын алдағы минуттарда көресіздер. Қорқақ, үндемейтін адам автобуста Корей егістігінде келе жатыр. Тхесик 10 жыл тұтқында болғаннан кейін түрмеден жаңалғана босатылды. «Я больше не буду пить, я больше не буду драться, я больше не буду плакать». Дәптерге ол түрмеден шыққаннан кейін не істеу керек туралы тізімін жасайды, және оны орындаған кезде жазуларды сызып тастап отырады. Оның туған қаласында көптеген нәрсе өзгерді. Бірақ подсольнық асханасы осыдан 10 жыл бұрынғы жерде әлі де жұмыс істеп жатыр. Жігіт үй иесімен кезесуге барады, бірақ даяшы Хиджу иесі кешке дейін келмейтінін айтып, оны қуып жібереді. Жігіт қоғамдық моншаға барып, дәптерінен бір тізімді сызып тастайды. Онда Тхесик өмірінде бірінші рет шкафтан электронды құлыпты көреді. Ол оны қызығушылықпен зерттей бастады. Бұл монша жұмысшысын мазаландыра бастады. Ер адам келген жігітпен ақылсыз адам сияқты сөйлеседі. Бірақ жігіт жейдесін шешкенде ол қорқып тілін жұтып қойды. Тхесиктің денесі қылмыскердің татуировкасымен толықтай жабылған. Сол күні кешке полиция қызметкері Мен Сок серіктесімен бірге көшенің қақ ортасында жергілікті топтың мүшесі қызды қатты соққыға жығып жатқанын көліктен қарап отырады. Олар Чхон Му немесе Ян Ки бастаған банданың тәртіп сақшылары қайсына тиесілі екенін түсінуге тырысады. Топ жетекшілері бұрын жақын достар болған, енді олар әлі аяқталмаған элиталық Оракл түнгі клубын бөліспекші деп өсек айтады. «А девушку так оставим? Никто ведь не заявлял». Мен Сок қарны аш екенін айтып, олар кешкі асқа барады. Кейінірек Тхесик сол бандит Чон Муға келеді. Баста қарамағындағылардың рухын қағып алумен айналасуда болды. «Да я на минуту зашел, думал, обидишься, если не покажусь после освобождения». Чхон Му Тхейсті қатты құрметтейді, және өз көмегін ұсынады. Бірақ жігітке ештеңе керек емес. Одан кейін жігіт ескі танысын шын жүректен қарсы алған Ян Кейге барады. Алайда қоштасқаннан кейін оның артынан түкіреді де, жігітті бақылап жүруді бұйырады. Тхесик асханаға оралып, иесі Токчадан түнеуін сұрайды. Ол оның асырап алған анасы болып шығады, және олын сүйіспеншілікпен қарсы алып, сезімдерді жақсы түрде көрсетеді. Оның туған қызы Хиджу анасының бақытын бөліспейді, және сол үшін ол тіпті әйелден сөздер естиді. Ол ұялшақ, өгей ағасын ақымақ, ауыр жүктей көреді. «Дружить нам с тобой не обязательно. Просто живи и помалкивай. А не устраивает – проваливай». Тхесик барлық шарттарды кішіпейілдікпен қабылдап, татуировкаларын мұқият жасырып, отбасында өмір сүре бастайды. Келесі күні жергілікті саясаткер Пан Су сайлау науқанын жүргізіп, сатушыларға базарды қалпына келтіруге уәде берді. Жеркеніп, өзінен дауыс алу үшін қарапайым халықтың қолын қысады. Тхесик полиция бөлімшесіне тіркелуге келді. Оны Мен Сок қарсы алады. Ол жігіттің бұрынғы сыныптасы болып шықты. «Как это? Черт, да ты чморил меня на каждом шагу!» Ол жігітке қаладан кетуге кеңес береді. Оның қылмыстары әлі күнге дейін тұрғындарды үрей туғызады. Тхесик өзінің өзгергеніне және қиындық тудырмайтынына сендіреді. Содан кейін ол өзінің татуировкасын алып тастау үшін емханаға барады. Бірақ олардың үлкендігіне байланысты, дәрігер оның қанша тұратынын да есептей алмайды. Жігіттің оған әлі шамасы жетпейді. Осы уақытта Токча жаңа сауда орталығын салу үшін асханасын бұзғалы жатқан Пансудың кеңсесіне кіреді. Ол ғимаратты ақшаға сатпаймын деп айқайлап, тіпті асханаға қарақшыларын жіберген адамды қорқытады. Тхесик уақытты босқа өткізбей, автокөлік шеберханасына механик болып жұмысқа орналасады. Оның артынан Мен Сок пен оның серіктесі келеді. Офицердің айтуынша, Тхесик мектепті тастап, жергілікті қылмыстың бәрін басып алған, кәмілетке толмаған қарақшы болды. Әсіресе ішімдік ішкенде ешкімді аямайтын, ал ол үнемі ішетін. Ол кезде Чхон Му мен Ян Ки оның қол астындағы шестеркалары болды. Жігіт қаласындағы тағы бір ықпалды қарақшының, допилдің жолын кесіп өтіп,
ол оны өлтіруді шешті. Бірақ Тхесик тым күшті болды, және барлық шабылдаушыларды жеңді. Кейін Допилді ана әлемге жіберді. Осы үшін ол түрмеге түсті. Осыдан кейін Чхонму мен Янки қаланы екіге бөлді. Бірақ олардың жоспарларына басқа гангстер кедергі жасады. Сол кезде жезікшілер үйінің қожайыны болған Пансу болды. Сондықтан қазір ол ең көп күшке ие. Мэнсон оқиғаны аяқтап, авто жөнді цехының башысынан сұхбат алуға барады. Ер адам Хесикті жұмысқа алуға қорықты, бірақ бұл шешіміне мүлде өкінбеді. Себебі жігіт ішпейді, және тез үйренеді. Хесик, на верном пути, молодчага. Чудеса. Бұл уақытта Пансу асхананы жою үшін Чхонму мен Янкидің көмегіне жүгінбекші. Ал Тхесик Хичуды кездесірген университетке барады. Жігіт ағылшын тілін үйренгісі келеді. Ал қарындасы мылқау жігіт математиканы өзінен жақсы біледі дегенге сенбейді. Қыздың мұғалімі де Тхесиктің ескі таныстары болып шығады. Және тіпті түрмедегі жігітке келгенін айтты. Бірақ жігіт оған шықпады. Әпкесі мен ағасы үйге бірге аттанады, бірақ жолда Хичуға ғашық болған Соджин есімді жігіт Тхесикқа шабуыл жасайды. Ол төбелесіп, жігіттің жейдесін жыртып алған бұрынғы қылмыскерге өзінің үш адамын жібереді. Бірақ оның татуировкасын көргенде оны жібереді. Тхесик шабуылдаушыларға жауап беруге тырыспайды, өйткені ол ешқашан соғыспаймын деп өз-өзіне уәде берген. Оқиғадан кейін Хичу жұмсарып, ағасының жарасын емдеуге көмектеседі. Ал Пансу қалалық кеңеске сайлануын тойлап жатыр. Ол оракулды кімге беретінін таңдайды. Чхонму мен немесе Янки. Саясаткер асханадан бірінші құтылған адам оны алады деп шешеді. Чхонму өзіне сеніп, келесі күні адамдарымен бірге асханада дүрбелең ұйымдастырады. Таңғалған ол сонда Тхесикпен кездеседі. Ол алғаш рет күшін көрсетеді. Нет, я так. Уходи. Это дом моей матери. Матери? Чхонму кешірім сұрап, Янкидің шабуылды неліктен кейінге қалдырғанын түсінді. Ол кіммен қарым-қатынас жасайтынын алдын ала білген. Ақылға қонымды қарақшы, Тхесиктің бірдеңені ойлап, жоспар жасап жүргеніне күдіктене бастады. Пансу Чхонмудың сәтсіздігін біліп, Допилді өлтірген адамның қайтып оралуынан қорқа бастады. Тхесик әпкесіне интегралдарды шешуді үйретеді. Камерада бір қызметкері оған математиканы жақсартуға көмектесті. Ал қазір Хичудың өзі мылқа болып көрініп қалды. Ал жігіт оны мазақтап күлді. Адал жолмен тапқан алғашқы ақшасына ұлы анасына аяқ киім сыйлайды. Как же я такие дорогие обувь. Спасибо. Хичуда көптен қалаған камерасын алды. Бірақ табысқа қол жеткізген ағасынан қарындасы сыйлықты бірден қабылдамайды. Ақыры ол оған сенеді де, кейін оның тізімі жазылған дәптерін жұлып алады. Бұл Токчу түрмеге барған кезде әйелдің әкелген сыйлығы екен. Хичу ағасының кока-колаға тойып, немесе пикникке бару туралы армандарын көріп күледі. Көп ұзамай олар анасын өздерімен бірге алып, табиғат аясына шығады. Олар бақытты отбасы ретінде уақыттарын өткізеді. Хичу ән айтып, есте сақтау үшін бәрімен суретке түседі. Түнде Хесикқа Допиль өлтірілген күні ұрып-соғылған ескі танысы Бенжин келеді. Ер адам Пансудың жүргізушісі болып жұмыс істейді, және жігіттің қаладан кетуі керек екенін ескертеді. Өйткені Пансу асхананы бұзу үшін тоқтауды көздемейді. Янки мен Чхонму олардың әңгімесін естіді. Олар Бенжинді бастық жіберген деп санайды. Ол олардың орнына Хесикқа оракулды басқаруды ұсынады деп ойлайды. Екеуі шара қолдануды шешеді. Ал Хесик әпкесінің қасында татуировкасын алып тастай бастайды. Сестричка, что-то паленым мясом пахнет. Нет, ну что за человек, ей-богу? Да что с вами такое? Ол ағасына өзі оқитын университетке түсуді ұсынады. Ал жігіт бұл тілегін дәптерге жазады. Келесі күні Чхонму мен оның адамдары асханаға оралып, Токчадан жерді сатуды талап етеді. Әйел өзін көшеге лақтырған асхананы талқандаған қарақшылармен жалғыз күресуге дайын еді. Мектептен жаңа ғана қайтқан Хичу жүгіріп бара жатып, камерасымен Чхонмуға соғылып, кейін ағасынан көмек сұрауға жүгіреді. Мэнсок пен оның серіктесі жақын жерде кезекшілікте, бірақ әдеттегідей олар ештеңкеге араласпады.
Тхесик Чон Му мен оның бандасын табыстарын тойлап жатқан кезде барда тауып алады. Ол шабул жасамайды, тек Пан Су мен кездесуді талап етеді. Оның алдына келіп, Хесик сабырлы түрде мафиялардан анасына кедергі жасамауды сұрайды. Пан Су жігітті өз бизнесіне қосылуға шақырады, бірақ Хесик сабырмен бас тартып, өзінің өтінішін қайталайды. Это была просьба? А мне будто послышалась угроза. Бастық Янкиге нұсқау береді. Ол өз адамдарын қосып, Менсокты Хесикті төбелескені үшін түрмеге қайтаруға дайын болуға шақырады. Авто шеберханаға мықты жігіттер келді. Олар Хесик пен оның бастығын аяусыз ұрып соғады. Көрермендердің тобыр айналасы жиналып, қарақшылар жігітті кем дегенде бір соққы жіберуге мәжбір етпестен кетіп қалады. Менсок мұны көріп, құр қол кетіп қалады. Бір күні кешке Суджин асханаға қонаққа келеді. Токча оны қууға тырысады, бірақ кетер алдында ол жақында білген әңгімесін айтып береді. Как вы установили подонка, что зарезал вашего родного сына? Что это за семья такая? Бұны естіген Киджу шошып кетеді де, анасына не үшін бұлай істегенін түсіндіруді талап етеді. Токча допилдің жерлеу рәсімінен кейін түрмеге барғанын айтады. Ол ұлының мұндай тағдырға қандай жауыздықпен келгенін білгісі келді. Бірақ жауап ретінде ол Хесиктің шынайы өкінішін көріп, оның көз жасын байқаған. За всю жизнь не видала мужчины, чтобы так горько рыдал. Ол оны кешірді, және ақыры асырап алуға шешім қабылдады. Хесик Хиджудан кешірім сұрап, онымен қоштасып, кетуге ниет білдірді. Әпкесі өздерін қалдырмауды өтінеді, және анасына қолын көтерген допилді есіне алады. Хиджу кішкентай қыз болғанда ағасының өліміне қуанған болатын. Енді Хесик өзіне де, анасына да қымбат жанға айнала түсті. Келесі күні Токчу Пан Суға допилдің күнделігін көрсетеді. Және ол көп жылдар бұрын Хесикті өлтіруге бұйрық берген Пан Су екенін жазған беттерді шығарамын деп қорқытады. Осыдан кейін Бэджин Хесикке анасының бастықты бопсалауға әрекеттенгенін және қазір әйелге өлім қаупі төніп тұрғанын ескертеді. Бірақ Пан Суның жоспары одан да жаман болып шығады. Жақында ғана топтың қатарына қосылған Суджин мотоциклге мініп, шылдамдатып Хиджудың басынан кірпішпен ұрып, оны реанимацияға жібереді. Анасы мұндай күйзеліске шыдай алмай, асхананы сатуға келіседі. Хесик Пан Сумен кездесіп, отбасысы асханадан бас тартып, қаланы тастап кететінін жеткізеді. Бірақ бұл ол үшін жеткіліксіз болып шықты. Отдашь мне свою руку, и я тебя отпущу. Что скажешь? Жігіт оң қолын үстілге қояды, ал Бенджин оған пышақ салып, қолын бір жолатаға істен шығарады. Бірақ Хесикпен жалғыз қалғанда, Бенджин бастықты алдағанын және қолымен бәрі жақсы болатынын айтты. Асхана қазір Пансудікі болса да, ол тым көп білетін иесінен құтылғысы келеді. Токча кешке сөмкелерін жинап, марқұм ұлының суреттерін тауып алады. Мой родимый сынок. Если бы я могла хоть разок повидать тебя. Күйеуі қайтыс болғаннан кейін, ол қолында кішкентай қызымен және өмір сүруге ақшасыз қалды. Содан кейін Допил оның жалғыз тірегі болды және өзінің асханасын ашуға көмектескен. Сондықтан әйел ғимаратты құтқарғысы келді. Кейін Янки арт жағынан жасырынып келіп, бойнына ілмек кигізеді. Ол Допилдің күнделігін алып, бұл көріністі өзін өзі өлтіру ретінде жасырады. Жүрегі жараланған Хесик анасын көреді. Жерлеу рәсімінен кейін асхана бульдозермен бұзыла бастайды. Бірақ оған дейін жігіт анасының бөлмесіндегі Янкиның сақинасын тауып, бәрін түсінеді. Ауруханада Хиджу оянып, анасы туралы сұрайды, бірақ Хесик оны жаңалықпен таңқалдырмауды шешті. Кешке Пан Су мен оның бандасы Оракылда өздерінің жетістіктерін тойлайды. Хесик анасын есіне алып, қатты мас болады. Ол есік алдына келді. Надо было все отнять. Вырвать мне нутро? Поганые твари. Хесик кек алмас бұрын Бенджиннен кетуін сұрайды. Жігіт ғимаратқа кірер алдында алдын ала бензин төгіп, оны өртеп жіберген. Кейбір қарақшылар өртті сөндіруге тырысып жатқанда, Хесик бірінен соң бірін арамзаларды өлтіріп, мүгедек ете бастайды. Ешқандай ауыртпалықты сезінбеген және қарақшыларды қорқытқан ол,
Чон Мун мен Янкиге де жетті. Ол жалаңаш қолымен оларды тұншықтырып өлтіреді. Аман қалған күзетшілер бастықты тастап кетеді. А я ведь знал, что это случится. Надо было удавить тебя своими руками. Кек алған Хесик ғимараттың жалынына жанып кетеді. Ол өзінің бейбітте, бақытты өмірінің аз ғана кезеңін еске алады. Ол оны асырап алған анасы мен әпкесіне қарыздар. Хиджу жарақатынан жазылып, бірнеше жылдан кейін математика бойынша үздік диплом алды. Қолында отбасымен бірге пикникте түскен суреті бар блокнот болды. Ол университетті сәтті аяқтағаны туралы тармақты сызып тастады. Осымен фильм аяқталды, достар. Сіздермен болған Киношолу арнасы. Келесіде кездескенше.